АКШ-тағы президент додасында Хиллари Клинтонның басты бәсекелесі Вермонт штатының атынан сайланған сенатор Берни Сандерс үш штатта басым түсті. Оны Вашингтон, Аляска мен Гавайи штаттарындағы демократтар қолдаған. Осылайша Сандерске партия съезінің 120 өкілі, ал бұрынғы мемлекет хатшысына 50-ге жуық делегат қолдау көрсетті. Экономикалық теңсіздікпен, күреспен Уолл-стритте бақылау орнатуға шақырып отырған Берни Сандерстің беделі қазір жастар арасында жоғары. Сенатор президенттік тақ үшін аяғына дейін күресетінін бірнеше рет айтқан. Бірақ сонда да саяси додада бәрібір Хиллари Клинтонның шоқтығы биік тұр. Демократтар үміткерді осы жылдың шілдесіндегі партия жиынында таңдайды. Ал АКШ президентінің сайлауы 8-ші қарашаға белгіленген.